Рубльдің құлдырауы құс өсірушілердің ғана емес, автокөлік сатушы зауыттарында пайдасын азайтып, нарықта бәсекеге қабілеттілігін жоюда. Осы мәселелердің барлығынан хабардар мәжіліс депутаты Тұрсынбек Өмірзақов Ресеймен келіссөздерді қайта жүргізу қажет. Мәмілеге келмеуі мүмкін емес, себебі біз экономикалық одақтамыз. Әр ел бір-бірінің жағдайын түсінуі тиіс дейді. Оның айтуынша, нарықта осындай жағдай болатын шенеуніктер алдын ала болжап, дұрыс келіссөздер жүргізуі керек. Болатын. Былай болары бәріне белгілі болғанымен ертерек шара қолданылмаған деп отыр. Көнбейтін нәрсе жоқ, күресіне көнеді. Ондай көнбейтін болмаса, ойлаймын, оған салықтар салатын нелер бар. Евразиялық мынау біздің шарттың арасында біз нарықтық қалай дұрыстаймыз, оны қалай регулировать ететін оны нелеріміз бар, не статьяларымыз бар, онда тұрған ешқандай проблема жоқ. Біз қазір бұл нарықты байқамадық, дұрыстап оны регулировать етпедік. Біз оны қазірден бастап оны регулировать етуіміз керек. Оны алдынан білу керек еді біздің чиновниктер. Оны байқамады, міне қазір кәсіпкерлер айғайлап отқасын ғана қимылдап жатыр.